2014 жылдың 15 наурызында Илхам Жалилов, Тимур Қанатов және Арман Беркенов бас қосы. Үшеуінің де белгілі бір жұмыс орны болмаған соң, бас қосқандарын желеу етіп, 50 грамдатқанды жөн көрі. Жақын маңдағы дүкендердің бірінен арақ сатып алады да, онысын сол жерден ұзамай-ақ стақандарға құя бастайды. Сайтан судың буына қызара бөртіп алған үшеуіне бұл ішкендері аздау болып сезіледі де, онысын тағы да жалғастырудың жайын ойластыра бастайды. Бір кезде Тимур Қанатов, баратын жер табылмаса, менің тұрған үйіме барайық деп қонақжайлық танытады. Оның бұл ұсынысына қасындағы екеуі қуана келіседі. Содан соң Шалилов, Қанатов және Берекенов қаскелендегі үйді бетке алады. Аталмыш үйде Қанатов ағалы інілі Логиновтармен бірге тұрып жатқан еді. Қанатов үшеуінен басқа үйде ешкімнің жоқ екенін, яғни үйде еркін сайран салуға болатынын айтып, жанындағыларды ертіп келе жатқан. Бірақ үйде бұл кезде Воробьев деген азамат та отырған. Үйге жаңа келген Воробьевтің да жағдайы мәз емес, яғни бұл да араққа бөгіп алған. Бірақ ешкімнің мазасын алмайын деген болу керек, үндемей үй иелерімен бірге теледидар қарап отыр. Бір кезде үйге табак бастаған қонақтар сау ете қалды. Үй иелері де келгендерге жылы қабақ танытып төрге оздырды. Қонақтар бос келмей қойындарына екі бөтелке арақ қыстыра келіпті. Сөйтіп алтауы ас үстеліне жайғаса сала әкелінген арақтарынан құя бастайды. Құйылғандарын құдды бір соңдарынан біреу қуып келе жатқандай асығып сүгіп, бірінен соң бірі тартып жібереді. Араға көп уақыт салмай, тағы да стақан көтеріледі. Содан соң барып қана бір-бірінен жөн сұраса бастайды. Отырыстың әңгіме ауаны да әртүрлі тақырыптарды қамтиды. Бір-бірін жыға түсінбесе де, өз ойларын айтып қалуға бәрі құштарақ. Арақ жүрген жерде қай бір іс оңға бастасын. Кейбір кезде тұс-тұстан ырылдасып та қалып жатты. Біраздан соң олар бір-бірін түсінбейтін халге жетеді. Бір кезде үш қонақ пен Воробьевтің арасында сөз тартыс орын алып, артынан ерексе кетеді. Соңында Воробьев, Қанатов екеуі бір-біріне қол жұмсап төбелеседі. Алайда оларды ажыратар ешкім жоқ. Керісінше Жәлилов пен Беркенов Қанатовқа жақтасып, Воробьевті соққының астына алады. Бірі аяғымен тепкілесе, бірі қол жұмсап ұрады. Бір кезде Воробьев ес-түссіз қалады. Осы кезде ғана енді не істерлерін ақылдасқан үшеуі, жәбірленушіні жерде жатқан жамылғыға орап, дәлізге алып келеді. Енді не істемек керек? Үшеуі бір-біріне қарап біраз тұрды. Жәбірленушіні өлтіріп көшенің сыртына тастай салса не болады деді бірі. Ол сұраққа бірден өзі жауап берді. Жоқ, болмайды. Ертеңгі күні қылмысымыз ашылып қалуы мүмкін. Бұл сөзді қалғандары да қосты. Әр ойланып, бер ойланып, үшеуі жәбірленушіні жақын маңдағы бейіттің ішіне апарып тастауды дұрыс деп шешті. Сөйтіп олар бейіт маңына алып келеді де, бөтелкенің сынығымен жәбірленушінің басынан бірнеше рет ұрып өлтіреді. Кейіннен сот медициналық сараптаманың қорытындысы жәбірленушінің өлімі ағзадағы қанның азаю салдарынан орын алғанын растады. Ал қанның көп мөлшерде кетуі мойындағы бірнеше рет кесілген заттар себеп болған. Мәйіттің мойны қатты, өткір затпен кесілген. Яғни жәбірленуші бірінші рет ұрып соққанда емес, кейінгі ұрғанда қайтыс болған. Сонымен қатар, сот медициналық сараптаманың қорытындысының нәтижесіне сәйкес, жәбірленушінің бас сүйегі, ми қан тамырларының және беттерінің қайтыс болардан бұрын зардап шеккені белгілі болды. Сондай-ақ оның үстіңгі және астыңғы еріндерінің қанталағаны, денесіндегі тағы да басқа соққының салдарынан орын алғаны анықталды. Наурыздың 15-де Воробьевті ағасы үйіне іздеп келеді. Алайда інісін таба алмаған ол, мүмкін бір жаққа кеткен болар, ертең кездестіремін деп кетіп қалады. Ал
ағасы інісін араға 2 күн салып, дәлірек айтқанда наурыз айының 18-інде тағы да іздеп келеді. Бұл жолы ол қасына үлкен ағасын ертіп келген еді. Енді олардың көңіліне күдік ұялай бастайды. Ағайынды Воробьевтар інісінің із-түзсіз жоғалғанын қатты уайымдап, енді оны жан-жақтан іздестіре бастайды. Көршілерден, таныстарынан қанша сұрағанымен көрдім, білдім деген ешкім болмайды. Соңында олар полиция бөлімдерінен, ауруханалардан, мәйітханадан іздегендерінен еш нәтиже шықпайды. Бір күні олар әлдекімнің 15 наурыз күні Логинов деген кісімен оның үйіне кіріп бара жатқанын көрдім дегенін естіді. Алып-ұшып оның үйіне барып сұрағанымен мардымды жауап ала алмады. Иесі інілеріңнің сол күні біздің үйге келгені рас, бірақ ол түнделетіп кетіп қалған деген сөзін жеткізеді. Қайда кетіп еді деген сұраққа мен қайдан білейін деп жауап қатты. Амалы таусылған Воробьевтар наурыз айының 20-сында жергілікті полицияға інісінің жоғалып кеткені туралы арыз береді. Араға 6 күн салып, олар құқық қорғау қызметкерлерінен інісінің өлі денесі қаладағы зираттардың бірінің маңынан табылғаны жайындағы ақпаратты естиді. Аталған оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалып, құқық қорғау қызметкерлерінің нәтижелі жұмысының арқасында қылмыскерлер көп ұзамай құрықталды. Алдын ала жүргізілген тергеу барысында айыпталушылардың жасаған барлық істері мойындарына қойылып, соңында қылмыстық іс сотқа жіберілді. Үш айыпкердің үстінен Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 96-шы бабы, 2-ші бөлігі ДЖ тармағы бойынша айып тағылған болатын. Аталған іс Алматы қаласының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қаралды. Сот барысында сотталушылардың кейбірі өзіне тағылған айыптардың біразын мойындаса, енді біреулері тіпті мойындаудан мүлдем бас тартты. Алайда олардың жасаған қылмыстары сот барысында өз дәлелін тауып отырды. Ал сотталушы Жалилов болса, сотта өзіне тағылған айыпты ішінара мойындап, жәбірленуші Воробьевті тек қана өзі өлтіргенін айтып берді. Басқа мәселелерге қатысты жауап беруден бас тартты. Сот үш сотталушыға да тағылған айыптан Қылмыстық кодексінің 96-шы бабы 2-ші бөлігінің ДЖ тармақтарындағы Д тармағына артық тағылған деп есептеді. Соңында Жалилов пен Қанатов әрқайсысы 12 жылдан бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Сонымен қатар оларға түзеу колониясында психиатрдың бақылауында болып емделу қажеттілігі де белгіленді. Ал Берекенов болса 15 жылға сотталып, жазасын айрықша режимдегі түзеу колониясында өтейтін болды. 2014 жылдың 22 ақпаны, түнгі 10-дар шамасы. Алматы қаласының тұрғындары Сапаров, Акчурин және Рашидов Сайын көшесінің бойымен келе жата. Жол бойында олар Сапаровтың таныстары Агапова мен Баймолдинаны жолықтырады. Аз ғана амандық саулықтан соң Сапаров екі қызды қасындағылармен таныстырады. Бәрінің әңгімелері ә дегеннен ақ жараса кетеді. Сосын жігіттер қыздарға осы таныстығымызды бір жерге отырып жалғастырайық деп ұсыныс білдіреді. Қыздар оған қарсы болмайды. Бесеуі пәтерде отырып, біраз шөлмектің басына су құяды. Және де біраз уақыттан кейін пәтер иесі мен ұйықтаймын деп басқа бөлмеге барып жатып қалады. Ал төртеуі отырып ары қарай ішімдік ішуін жалғастыра береді. Осы кезде Рашидов пен Акчурин екі қызға кезек-кезек қарап, бір-бірімен ымдасып отырады да, біраздан соң Акчурин ас бөлмеге кіріп кетеді. Осы кезде орнынан атып тұрған Рашидов Баймолдинаға тап береді. Акчурин жетіп келеді де, Баймолдинаның қолын қайырып, шешін әйтпесе деген талап қояды. Қыз олардың дегеніне көнбей қарсылық білдіреді. Акчурин қыздың бетінен бір-екі рет соққы жасайды. Сосын жәбірленушінің алқымынан алып қылқындыра бастай. Екі қаныпезердің шындап кіріскенін, енді бұлардың ештеңеден тайынбайтынын және өмірі мен денсаулығына қауіп төнгенін сезген Баймолдина, жіберіңдер, ұрмаңдар, айтқандарыңа көндім деп қылғына айғайлап жіберді.
өз дегендері болатынына мазаттанған әлгі екеуі оны босатып, бір-біріне жымия қарап қояды. Бірақ олардың ойлағаны болмады. Еш нәрсеге түсінбей қалған Акчурин мен Рашидов оны өлтіру керек, әйтпесе полицияға айтып береді дейді де, төмен қарай жүгіре жөнеледі. Жанын шүберекке тиген жәбірленуші енді не істерін білмей әлекке түсті. Екі қаныпезер жақын келгенде өліп қалған сияқты демін ішіне тартып қимылдамай жата берді. Әлгі екеуі оның қимылсыз жатқанын көріп, өлдіге санап, ешкім көрмей тұрғанда тайып тұрайық дейді де қаша жөнеледі. Араға 3,5 айдай салып, үш таныс тағы да бас қосады. Кешкі сағат 8:30 шамасы. Үйдің ауласында олар ешкімнен қымсынбай баяғы әдеттерінше арақ ішіп, өздерін еркін ұстайды. Шөлмектің түбі көріне бастағанда Әрсен Рашидов бір танысына барайық деген ұсынысын айтады. Мүмкін сол жақтан тағы да шерміз деген дәмелерін білдірген қалғандары серкелерінің айтқанына көніп, соңынан ере. Аталған үйге келгенде есік ішінен жабылып болатын. Ары бер есікті қаққанға ешкім шыға қоймайды. Осыған ызаланған олар сол маңнан қысқа арматура тауып алып, есікті бұзып үйдің ішіне кіреді. Үшеуі үйдің ішіне кіріп келгенде, үйдің ішінде Бугай, Тимурова және Свагельский бар болатын. Олар түк болмағандай емін еркін олармен амандасып, кездескенімізді атап өтейік деп, Акчурин мен Рашидов ешкімнен жауап күтпестен арақ алуға сыртқа шығып кетеді. Дүкеннің жанына келгенде олар бұрыннан танитын Шмелевті кездестіріп қалады. Рашидов бірден ойы бұзылып, танысына жақындап келеді де, әй шай жоқ, қалтаңдағы ұялы телефоныңды бер деп дүңк ете қалады. Жоқ деген сөзге шамданған Рашидов оны жағынан салып жібереді. Қатты соққыдан Шмелев шалқасынан түседі. Рашидовтың қасындағыға қарап иек қағуы сол екен, ол да бір-екі рет бүктеліп жатқан жәбірленушіні теуіп қалады. Осыдан кейін танысының үстінен төніп келген Рашидов телефоныңды бересің бе жоқ па деп тықсыра бастайды. Енді жоқ десем өміріме қауіп төнер деп ойлаған жәбірленуші үйден алып берейін деп екі қарақшыны үйіне апарып телефонын беріп құтылады. Столдың бір шетінде отырған Акчурин мен Сапаров өзара сыбырласып қана сөйлесіп отыр. Көздері Звагельский жақта. Қалғандары тек өздерінше сөз сөйлеп, тост көтеруде. Бір кезде жаңағы екеуі Звагельскийді ас үйге қарай сүйрей жөнеді. Ал қалғандарының бұл шеуінде шаруасы да жоқ. Стақандарын қотара тауысып, тіске басар іздеп, өздерінше әлекке түсуде. Звагельскийді еркінен тыс күштеп, үйдің ас бөлмесіне әкелген Сапаров пен Акчурин қараптан қарап оны ұрып соға бастайды. Сөйтіп оның жерге құлап түскенін және қарсылық көрсетсе шамасының жоқ екенін пайдаланып, үшеуі жәбірленушіні зорлайды. Біраздан кейін бөлмеге Рашидов келеді. Ол да екеуінің жасаған қылмыстық іс-әрекеттерін жалғастырады. Арам ойларын жүзеге асырып болған соң, олар қайта стол басына келіп, түк болмағандай әрі қарай үшеуін жалғастыра береді. Ал өзі жалғыз ас бөлмеде қалған Звагельский сырт киімін алады да, ешкімге білдірмей сыртқа қашып шығады. Біраздан соң Сапаров ол үйден шығып кетеді. Бір кезде стол басында отырған Рашидов пен Бугайдың арасында ерегес басталады. Әрсен қарсыласына енді тағы да бірдеңе дейтін болсаң өлтірем дейді. Араққа сылқия тойған адамда пайым болушы ме? Ол да қарсыласып қояр емес. Көзіне қан толған Рашидов столда жатқан пышақты ала сала бірнеше рет соққы жасайды. Алған ауыр дене жарақаттарынан жәбірленуші сол жерде көз жұмады. Енді ол аталған мән-жайдың барлығын көріп отырған куәлер жайында ойланып тұр. Олар Тимурова мен Дел болатын. Әрине Рашидов қанды оқиғаның мән-жайын ертеңгі күні полицияға бұлардан басқа ешкім айтпайды деп ойлайды. Сөйтіп диванда мас болып жатқан Эдуард Делді біраз ұрып-соғып, онымен қоймай
пышақ шығарып оның көкірегінен сұғып алады. Содан кейін жанында тұрған Акчуринге қарап, бұлардың бәрін өлтіру керек деп айтады. Акчурин келсе кетеді. Осыдан соң бірінің қолында ашылып жабылатын бәкі. Енді бірінің қолында асхана пышағы бар екі қанішер диванда ұйықтап жатқан жәбірленушіге 22 рет пышақ сұққылайды. Осы қараңғы түндегі қанды қасапта әзірге жалғыз аман қалған тек Тимурова. Ол осы түнгі оқиғаны түгелдей көз алдынан өткеріп, енді қан сөлсіз. Тіпті сөйлемек түгіл жылауға шамасы жоқ. Бір бұрышта қалшиып қатып қалған болатын. Қанды ол қылмыскерлер әуелі азаматшаны зорлайды. Сосын оған 22 рет пышақ жұмсайды. Бұл кезде қылмыскерлерден бірінші болып, зорлық-зомбылық көріп, оңбай соққыға жығылған Звагельский танысының үйіне қашып келіп, болған жайттың барлығын айтып беріп жатқан болады. Егер қазір полицияға қоңырау шалмасақ, Рашидов бастаған топ адам өлтіруінде тайынбайды деп 102 нөмірін тере бастайды. Ақпарат түсе сала, құқық қорғау қызметкерлері аталған мекенжайға қарай аттанады. Ал бұл уақытта екі қанішер, яғни Акчурин мен Рашидов, енді тезірек із жасырудың қамын ойластырып, жинала бастаған болатын. Осы кезде есік ашылып, үйелерінің танысы Зайцев кіріп келеді. Үйдің алыстан-кестен шығып жатқанына түсінбеген ол, ішкі бөлмеге кіргенде қан жоса болып жатқан адамдарды көріп, шошып кетеді. Екі қылмыскердің де масайып алған санасынан бірден куәгер қалдырмау керек деген жымысқы ой жүгіріп өтеді. Сөйтіп, екеуі Зайцевті да тарпа бас салып, бірнеше жерінен пышақтап өлтіреді. Ертеңіне қылмыскерлер құрықталды. Аталған іс Алматы қаласының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қаралды. Басты сот талқылаулары жабық есік жағдайында өткізілді. Сот барысында сотталушылардың кейбірі өздеріне тағылған айыпты жартылай ғана мойындаса, енді бірі мүлдем айыбы жоғын айтып ақталып бақты. Қандығол қылмыскерлердің соңғы ісіне осы бағдарламамыздың басында айтқан Баймолдинаның да ісі жамалды. Сөйтіп, бұл тартпас дәлел, нақты айғақтардың арқасында сот күдіктілердің кінәсін мойындарына қойып, оларды түбегейлі қылмыскерлер санатына жатқызды. Олардың кінәлері атап айтқанда, куәлердің жауаптары мен жәбірленушілердің көрсетпелері. Сонымен қатар, сот медициналық, сот биологиялық және молекулярлық генетикалық сараптамалардың қорытындыларымен айғақталды. Қорыта айтқанда, сот жинақталған барлық дәлелдемелерді негізге ала отырып, Сапаровты 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасына соттады. Ал Акчурин Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 24-ші бабы, 3-ші бөлігі, 120-ші бабы, 2-ші бөлігінің А, Б, Г тармақтарымен, 121-ші бабы 2-ші бөлігінің А тармағымен, сондай-ақ 145-ші бабы 2-ші бөлігі, 28-ші бабы 5-ші бөлігі және 96-ші бабының 2-ші бөлігінің А, Б, Д, Ж, К, Н тармақтары бойынша кінәлі деп танылып, өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Аталған қанды қылмыстардың басында жүрген осы қылмыстық топтың серкесі Арсен Рашидовты да сот қылмыстық кодекстің бірнеше баптары бойынша кінәлі деп тапты. Сот оғанда сыбайласы Акчурин секілді өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасына үкім етті. Екі сотталушы да небәрі 20 жаста. Енді екеуі де бүкіл қалған ғұмырын түрмеде өткізетін болады. Қылмыстың өтеуі жаза.